Әскер өмір мектебі. Өңірімізде әскерге шақыру науқаны қарқынды жүріп жатыр. Жасы келгенді комиссия бір тілім қағаз беріп әскерге шақыруда. Денсаулығың дімкәс болмаса, жауынгерлікке жөнелтеді. Десе де жастар сарбаздыққа асығар емес. Неге? Отанның қауіпсіздігін қорғау қаншалықты қорқынышты? Бұл сауалға әріптесім Бекзат Аманы жауап іздеп көрді. Біз дәл қазір ұлттықланың 55-47 әскери бөлімінде тұрмыз. Елімізде әскерге шақырудың күзгі науқаны басталып кетті. Десе де әскерден қашатындардың қарасы көп. Шын мәнінде отан қорғау соншалықты қиын ба, қорқынышты ма? Дәл осы сұрақтың жауабын іздеп әскери бөліміне іздеп келдік. Қаланың шеткі аумағында орналасқан әскери бөлімде еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған сарбаздар борышын өтеп жүр. Күн санап, отбасын сағынғанын жасырмайды олар. Десе де әскери өмірді де қимайтындарын айтады. Өйткені бүгінгі әскер сарбаздың сағын сындыру емес, жігерлі жауынгер даярлау. Сарбаздарға таңғы жаттығудан соң күнделікті арнайы әскери сабақтар өткізеді. Бұл сабақтардың басқалардан өзгешелігі жоқ. Жауынгер алдында дәптер, тақта және сабақ жетекшісі. Так, мы в данный момент с солдатами проводим занятия по огневой подготовке. Біз қазір сарбаздармен атыс даярлығын өтіп жатырмыз. Бұл әскери кадрларды дайындаудың айнымас бөлшегі. Сондай-ақ, жауынгерлермен тактикалық дайындықты, химия-биологиялық қарулардан қорғану сабағын, әскери топографияны өтеміз. Бұл сабақтардың әрқайсысы сарбаздардың кәсібилігін арттырады. Жетекшінің рұқсатымен сабаққа қатысып көрдік. Әскери әдіс-тәсілдің түр-түрімен танысып, көргенімізді конспектіледік. Сабақ соңында сарбаздармен тілдестік. Есім Шүкірбай Жаслан, Түркістан облысы Кентау қаласынан келіп тұрмын. Әскери өмірге келгеніме 3 ай көлемінде уақыт болды. 55-47 әскери бөліміне келгеніме өте қатты қуанамын. Әскери өмір бізді жан-жақты үйретуде. Әскерде ең бірінші ата-ананың құрметін, ата-ананы қадірлеуді. Жалпы сол нәрсені үйренесін әскерде. Сабақтан соң сарбаздар арнайы әскери дайындықтан өтеді. Отан қорғаудың негізін осы жаттығу алаңында үйренеді, дейді мамандар. Мәселен, келгендеріне көп болмаса да сарбаздар қарудың әр бөлшегін бес саусағындай біліп алған. Біз дәл қазір жаттығу алаңындамыз. Сарбаздардың бабы дәл осы жерде тексеріледі. Әскери норматив бойынша орташа есеппен мына қаруды шашуға 14 секунд беріледі. Ал біздің әскерлер бұны қанша секундта шашады? Көреміз. Сарбаз 10 секундқа жетпей қаруды бөлшектеп тастады. Оны қайта жинауды да жылдамдықпен орындай алатынын айтады. Одан бөлек қарсыласпен бетпе-бет келгенде тайсалмаудың тактикасы да көрсетіледі. Ұлттық ұлан сарбаздары кешкілік уақытта көше қауіпсіздігін күзетуге шығатынын қала тұрғындары көріп жүр. Әскерилер топқа бөлініп, орталық көшелердің тыныштығын қамтамасыз етеді. Осындай күзеттің бірінде Сардаров Исмаил 3 жастағы қыз баланы өлім аузынан аман алып қалған. Ата-анасы кішкене қызды есікті құлыптап, жалғыз қалдырып кеткен. Бүлдіршіннің ашық терезе мініп екінші қабаттан қарап тұрғанын байқаған Исмаил әбжілдік танытыпты. Продвигаясь по указанному маршруту. Көрсетілген бағытпен келе жатып, жақын арадан жылаған қыздың дауысын естідік. Жақындап келіп, жергілікті тұрғындар жиналып қалғанын көрдік. Мәселенің мән-жайын сұрап, қызға қауіп төнгенін аңғардық. Бүлдіршін бір қолымен терезеден асылып тұр, ал оның астында электр сымдары тартылған. Сол мезетте рация көмегімен жауаптылардан қызды құтқаруға рұқсат сұрадық. Содан кейін дереу екінші қабатқа көтеріліп, қызды аман алып қалдық. Содан кейін полицейлер келіп көмектесті. Осы үшін Ішкі істер министрлігі медаль тағып, алғысын айтты. Сарбаздармен сөйлескенімізде барлығы бір ауыздан әскери өмірден үйренгендері көп екенін жеткізді. Кейбіреуі тіпті осында қалып, жауынгерлік жолды жалғастырғысы келетін жасырмады. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген түрлі ортада тәрбиеленген жастарды ортақ іспен бір мүддеге бағындырып, қабырғалы азамат етіп тәрбиелеу қазақ армиясының басты міндеті. Міне, әскерилермен өткізген бір күн осымен аяқталып қалды. Әке-шешеден жыраққа кету әрине қиын. Десе де отан қорғап, бір жылымды құр өткізем дегенде бос әңгіме. Бұған бүгін менің қасымда отқан бүгінгі күннің батырлары дәлел. Бекзат Аманов, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.